Қайырлы күн баршаңызға, сіздермен Ардан Айтин каналы, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осында етікше тоқып үйренетін боламыз. Менің видеоларымын аса лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал ендеше бастаймыз. Міне осындай су өткізбейтін табанға велюр жібімен осындай етікше тоқып үйренетін боламыз. Мына жерінде міне мына жерге түйме салсаңыздар болады. Сосынандай не бар ғой? Аты қалай еді, сондай салсаңыздар да болатындай, жық-жық еткізіп, ашып жабатын, соны атын таппай ақ қойдым ғой. Немесе мына жерін мүлдем бұлай ашық қалдырмай, тікесінен жабық қылып тоқи салуға да болады. Менде 37-38 размер осындай подошва, трехслойный, арнайы тесіктері бар. Одан кейін жіп, велюр. Китайский. Ананың қағазы болған еді, бірақ жоғалтып алдым. Ананы тоқып бітем дегенше. Но ол жерде іштеңкеде жазылмаған, по-моему. Одан кейін крючок номер 2. Қайшы, маркер. Сәндеу үшін травка жібін алдым. Мынандай шет-шетіне. Мынандай жақтарына. Мына жерге түймелік, немесе жаңағы мен айтқандай тағы салуға болады. Ең бірінші, мына жоғары жақта қарасаңыздар, 1, 2, 3 өлтіре бас жағында. Осы мына жерінен бастаймын. Мынау табан жерге қарайтын жағы осылай тұрады. Крючогымызбен жіп тартып шығарамыз. Столбик без знаки да 1 петляға 3 тоқимыз. Мына 3-іне ғана 3-3-тен тоқып шығамыз. Екеу. Үшеу. Ортасына тоже үшеу. Бір. Екі. Үш. Мына жағына тоже үшеу. Бір. Екі. Енді бұлайынан айналдыра, өкші жақтағы үшеуге келгенге дейін әр петляға екеуден тоқимыз. Бір, екі, бір, екі. Мен өкші жақтан үшеуліктен, тура ортасында тұрған үшеулікті, тураны алдыңғы дағдай үшеуден тоқимыз. Қалған екі жәнің бәрлігіна екеуден тоқып шығамыз. Мені өкше жағындағы үш тесікке келдім. Сол жерге біреу, екеу, үшеу. Келесі біреу, екіншісі. Екеу, үшеу. Үшіншісіне біреу, екеу, үшеу. Қалғандарын барлығынан аяқа дейін. Әр тесікке екеуден тоқимыз. Біреу, екеу. Осылайынан айналдырып тоқып шығамыз. Міне айналдырып тоқып келдік. Енді ең біріншісіне соединительный жасаймыз. Одан кейін бір воздушный көтеріп, крючокқа накетіліп, мынаны тек қана бір ғана петлясынан мына жерде косынка болып тұре. Осының бір ғана петлясынан әр петляға біреуден полустолбик тоқып шығамыз. Әр петляға біреуден полустолбик. Крючокқа накет ілдіңіз, одан кейін мына жақтағы бірінші петляға. Не, крючокта 3 петля, 3-ін бірден. Бұл бізде полустолбик. Осылайынан айналдырып тоқып шығамыз. Крючок қана кет, мына жерде міне біреу. Мынандай бітіп, екеуінен бірден алмаймыз. Тек қана біреуінен ғана. Осылайынан айналдырып, осы жерде келгенге дейін тоқып шығамыз.
Не айналдырып полустолбик тоқып келдім. Енді мына жердегі ең бірінші жаңа столб воздушный алдық қой, сол жерге соединительный жасаймыз. Осылайна тартып, тапочкадан өткізіп байлап тастаймыз. Но бізде сыртқы жағы енді мына жаққа қарай міне. Тура осылай қаратып аламыз да, тура ортасын табамыз. Ортасы міне жаңағы бізде 3 тесікке 3-3-тен тоқыған болатынбыз. Соның примерно ортасын осылайынан тауып аламыз да, маркер қадап кетеміз. Маркерден кейін міне маркерден кейін на маркер қадалды 1 2 3 4 5 6-шы петляға крючокты өткіземіз. Мен о жаңа байлап кеткеніміз осыны осы қарай алып келіп, бір воздушный, одан кейін накидті былайынан әлмейміз, былай ішке қарай әлеміз де, біреуін тастап, не, мынау бір воздушныйдан кейінгі петлядың біреуін тастап, екіншісіне полустолбик. Біреу не, алдыға қарай, артқа қарай емес, алдыға қарай накидлейміз де, екеу бір тесікке, екеуден тоқимыз. Қайтадан накидлейміз. Біреу тастап, екіншісіне полустолбик. Накидті ілгенде осылайынан әлеміз. Алдыға қарай. Біреу тастап, на маркерді алып тастаймыз, маркердің тұрған жеріне екі полустолбик, біреу, екеу, бір петляға екеу, қайтадан біреу тастап, екіншісіне біреу, екеу, қайтадан накидлейміз, біреу тастап, екіншісіне полустолбик, біреу, екеу. Енді на жерден біреу тастап, екіншісіне соединительный маркерімізді тартып, осы жерден маркерді қадаймыз. Енді осы жерде қарап, осылайынан өлшеп аласыздар. Тура тоқыдыңыздар ма, ортасына тура тоқыған жоқсыздар ма, менде бұл жерде қисық кеткен сияқты. Не, сәл былай қарай бастаймын. Бірінші қатарда міне 1 2 3 4 5. Міне осындай 5 узор. Алды жабықтамашын тапочка тоқимыз ғой. Сол кезде осылай басын бастаймыз. Тура осылай басын бастап аламыз. Енді екінші қатар тоқимыз. Жібімізді тура сол тамашын тапочкадағыдай осы жаққа қарай алып келіп аламыз. Біреу тастап, екіншісіне өткіземіз. Бір воздушный, накид ілген кезде алдыға қарай елеміз. Мынадай артқа қарай емес, алдыға қарай іліп, тураны бірінші міне. Мына жақта бізде 5-еу болса, енді келесі қатарда бізде 6-ау болу керек. Осылайынан полустолбикпен тоқимыз. Әр петляға 2-еуден 2-еуін тастаймыз, но ортасына міне. 2-еу. Полустолбик алдына қарай ілеміз, келесіне тоже екеу. Екеу, екеуден. Ең соңғы маркердің алдынан біреуін тоқып аламыз, екіншісін ілеміз, аяқтан шығарамыз, одан кейін маркердегіні қосып іліп кетеміз. Крючокта 4 петля, 4-еуін бірден тоқып кетеміз. Одан кейін біреу тастап, екіншісіне соединительный, одан кейін маркерді қадаймыз. Не осылайынан мен на тапочкада 14 қатар тоқыдым. Кейбір жерінде
Не қарасаңыздар, біреу тастап, екіншісіне тоқығам, кейбір жерінде екеу тастап, үшіншісіне тоқығам. Көбінде біреу тастап, екіншісіне тоқығанмын. Мына жерде бір екі ақ қатар шығар, екеу тастап, үшіншісіне тоқығанмын. Осылайынан 14 қатар тоқып алдым. Менің размерімде. Сәл мына өкше жаққа қарай жақындау керек. Өкшеге дейін сізде қанша қатар, сонша қатар тоқып шығыңыздар. Менде 37-38 размер. Не, мен 13 қатар тоқыдым. Енді 14-ші қатарда сәл өзгешелік енгіземіз. Біреу тастап, екіншісіне тоқыдым. Мына жақты қарап аласыздар осылайынан. Бір воздушный крючокқа келеміз. Мына жерден бастайтын едік қой біз. Міне қарасаңыздар, барлық қатарда осы жерден басталған. Енді ең соңғы 14-ші қатарда бұны тастаймыз да мына жақтан бастаймыз. Мына кетілгенде осылайынан ұмытпаңыздар. Ары қарай әр узорының суреті бойынша, узор бойынша тоқып кетеміз. Мына жердегі бір узорды тоқымадық получается. Енді ең соңында тоже мына жаққа тоқимыз ғой, мына жерде ең соңғы крючок маркердің жанына оны да тоқмаймыз, мына жерден тоқтататын боламыз. Қазір узор бойынша осы жерге дейін тоқып келіңіздер. Міне, мына жерге ең соңғысын тоқиым. Полустолбик. Мына жерде біз мына жерге тоқитымыз ең соңғысын. Міне, одан біреу алдына тастап, осы жеріне тоқып жатырмын. Енді мына жерде екіншісін тоқыған кезде крючокты қалдырамыз да, мына жақтағы маркердегіні іліп алып кетеміз. Барлығын бірге тоқып жібереміз де. Іліп алғаннан кейін мына жерден столбик без накида тоқимыз. Міне. Бізде алдыңғы жағы толықтай тоқылып аяқталды. Енді мына жағы өкше жағына қарай кетеміз. Менде өкше жағында мына жақта 13 мындай узор болды. Бұл жерде де екі жағын санап тоқыңыздар, өйткені екі жағы бірдей болу керек. 13 мына жаққа узор тоқимыз. Міне, мына жерге столбик без накидамен бекіткеннен кейін бір воздушный аламыз да, міне осылай кішкене тартыңқырап, енді аяқтағы узор бар ғой, міне осы жерге крючокты өткіземіз ортасына. Аяқтан шығарамыз. Мынаны шығарып аламыз осы жерден. Енді мына жақтан шығарып алғаннан кейін крючогымызға осылай алдына қарай әкетілеміз де, біреу тастап, екіншісіне мына өкше жақтағы уже узорымызды тоқитын боламыз. Міне, бір и екі. Ары қарай әкетілеміз, біреу тастап, екіншісіне. Бір петляға екеу. Қайтадан біреу тастап, екіншісіне накидпен полустолбик. Осылайынан мына жақ бетіне дейін тоқып келеміз. Өкше жақпен. Мені 12. Біреу тастап, мына жерге 13-сін тоқып жатырмын. Бір петляға екеу. Одан кейін мені мына жерге, мына жерде тастадық қой, осы жерге столбик без накида, одан кейін 1-2 воздушный крючокты, ой, жұмысымыз кері айналдырамыз да. Енді мына жақтағы міне мына узор бар ғой, узор осы жақтан міне шығарамыз крючокты, узордан кейін петляға, и мынаны осы жақтан тартып шығарамыз. Міне енді ары қарай бір воздушный істеп крючокқа накетілеміз де, міне мына жерден қайтадан былай қарай кері қарай қайтамыз. Міне мына жерге тоқмаймыз. Міне мынау жаңа 13-ші тоқыдық қой, соның мына жеріне полустолбик екеуден. Екінші қатарда да бұл 13 болу керек, өзгермеу керек. Сіздерде 14 болса сол 14 болып қалу керек. Бір қатарда 13, бір қатарда 14 болмау керек. Осылайынан узор бойынша ары қарай тоқып кете береміз. Міне,
Не, на жақтағы ең соңғы 13-сі міне на жер. Бір, екі. Енді на жақтағы екінші узор міне. Екінші узорғын және на жерге міне. Қараңыздар. Екінші узордан кейінгі петляға соединительный жасадым. Екі воздушный жұмысты кері айналдырам да. Қайтадан на жақтағыдан кейінгі на узор бар ғой осы жерге крючокта келемін. И на жібімді тартып шығарам осы жерден. Бір воздушный қайтадан крючокқа на келеміз. Не, на жерге полустолбик. Осылай ары қарай тоқып кетеміз. Узор бойынша әріна жерге мұны узордың түсетін жеріне екі полустолбиктен. Нені 13-сі на жерге тоқылады. Одан кейін на жерге мұны узор біткен жерге соединительный жасаймыз. Одан кейін екі воздушный. Бір. Соединительный жасағаннан кейін. Екі воздушный. Бір. Екі. Қайтадан не? Келесі узордың мына жерінен не? Аяқтан өткізіп аламыз да, бір воздушка, дайын қайтана кетіліп, мына жақтан не. Узор бойынша, мына жаққа дейін тоқып келеміз. Осылайынан, бір, екі, үш қатар болды, қазір бес қатар тоқуымыз керек. Не, бесінші қатарға келдім, бесінші қатарда, не, мына жерге тоқып болғаннан кейін, бір узордан кейін мына жерге соединительный жасаймын. Осы жерден жібімді қиып тастаймын. И мына жіппен байлаймыз осылайынан. Не. Енді жоғары қарай тоқимыз. Менде мына тоқып жатқаным сол аяқтыкі. Сол аяқ болғандықтан мен мына жағынан бастап тоқимын қазір. Егер сіздер мен сияқты оң аяқты тоқитын болсаңыздар, мына жақта тоқам ғой. Осы жағына, мына жағынан бастайсыздар. Қараңыздар. Мына ортада міне 1 2 3 4 5 6 7 узор қалды. Мына жақта да тура осылай 7 узор қалған болатын. Екі жақты санап отырып тоқыңыздар, бірдей болу керек. Арқа мына жағы, өкше жағы менде 13 узордан тұрады. 5 қатар бойында 13 узор, 5 қатар тоқыдым. Енді қараңыздар, мен сол жақ бетіне, сол аяқтыкін тоқыған кезде, мына жерден үздік қой міне, мына жақ бетінен бастаймын. 1, 2, 3 тастаймын да, мына ортадан 3 пен 4-тің ортасын бастаймын. Міне, мына жерден, мына жерге міне кіргізем. 1-ші, 2-ші, 3-ші узор, и осының ортасынан 4 пен 3-тің ортасы. Үш воздушный аламын. Бір, екі, үш. Крючокқа накетілемін. Накет алдыны жағынан. Тура осы, міне, на жерде воздушный алдым ой. Осы жерге полустолбик екеу тоқим. Біреу, екеу. Қайтадан. Енді узор бойынша осылай тоқып кете береміз. Әр, неге? Екеуден петляға. Крючокқа накетілеміз. Полустолбик. Узор бойынша осылай айналдырып, мына жағымен бәрімен осылай келеміз. Қас көрсететін болам. Немі бұрышына келген кезде, мына жерде, мына жерден, мына жерге екеу, мына жерге екеу тоқымаймыз. Осы жерде қысқарту жасап кетеміз. Мына жерге біреу тоқимыз полустолбик. Одан кейін келесі мына жақтағы бұрыш. Ол жерге тағы да бір полустолбик. Осылай мына жер қысқартылады. Ары қарай узор бойынша міне. Мынаны арасына осылай тоқып кетсеңіздер болады. Біреуге екеу.
тек қана ана бұрышында ғана бір біреуден екеу жасадық. Енді на бұрышында да тура солай жасап аламыз. Екеу узор бойынша. Не на жерге, на жерге и на жерге брюден. На бұрышқа брю. Одан кейін на жақ бұрышына брю. Арқара узор бойынша екеуден. Енді қарай қараңыздар. Былай қарай ешқандай түймелі қалдырмаймын десеңіз, мына жерден соединительный жасайсыз да, ары қарай үш воздушный көтеріп, осылай тоқып кете бересіздер. Енді менкінде түймелік бар, я. Мен осы жерден, мен мына жер ашық қалу керек маған. 1 2 3 воздушный көтеремін де, жұмысымды кері айналдырып, мына жерге міне келесі узордың түсетін жеріне 2 полустолбикпен ары қарай тапочкамызды жалғастырып тоқып кетеміз. Жаңа жерде міне біреу-біреуден істедік. Осы жерде мына жағына қарай екеуін бірге қалдырамыз да, келесі ары қарай тоқи береміз. Узор бойынша айналдырып, мына жерге дейін тоқып келеміз. Мен айналдыра осы жерге дейін. Мен мына жерде мына соңғы жағына келіп қалдым, міне мына жерге узор бойынша тоқимын. Одан кейін бағана мына жерде үш воздушный көтердік, сосын кейін екеу тоқып кеттік. Енді сол мынау екеу мен үш воздушныйдың арасына екі полустолбик тоқимыз. Сонда нау тік боп көтеріледі. Қайтадан 3 воздушный, 1, 2, 3, кері қарай. Күрчок қана кетілеміз, міне. Мына жерге узор бойынша ары қарай тоқып кетеміз. 2 полустолбик. Бұл бізде 3-ші қатар. Мен 5 қатар жасайдым, деймін. 5, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5 қатар. Осылайынан ары қарай жалғастыра береміз. Мына жаққа келген кезде, мына жерде де жаңа 3 воздушный көтеріп кеттік қой. Бұл жерге де тура мына жақтағыдай қылып тоқимыз. Міне мына жақ бетінде, мына жерде 3 воздушный көтергенмін, одан 2 полустолбик тоқамын. Сол 2 полустолбик пен 3 воздушныйдың арасына осындай полустолбик тоқимыз. Менде енді соңғы қатар 3 воздушный петля көтеремін. Жұмысымызды кері айналдырып, қайтадан әр неге петляға 2 полустолбик узор бойынша тоқимыз. Мына жақта бағана көтергенбіз 3 воздушный, соңғы қатарда да тура осылайдан тоқитын боламыз. Сонда міне қараңыздар, бір келкі жоғары көтеріліп келе жатыр. Не соңғы воздушный мен екі ненің ортасына тоқылады полустолбик. 5 қатар осымен бір воздушный жасаймын да, жібімді қиып тастаймын. Мынаншалықты қалды, қазір керек бұл да. Тут
Мына жерде мен уже 5-ау тоқып қойдым десем, 5-ау емес, 4-ау тоқыппын. Бірақ 5-сіне по-любому менде жіп жетпейді, кішкентай ғана қалды. Мына жерге мынандайын тоқуым керек. Мына жақта енді сөгемін да, мына біреуін алып тастаймын. Заодно сіздерге мына оң аяқты, мына жақты көрсететін боламын, қалай тоқылу керектігі. Мына сол аяқтыкі. Қазір енді мынандай несін тоқимын, мына жеріндегісін қалған жібімен. Міне, аяққа келгенде осындай болып тұрады. Шамалы қалды. Міне, мына жерінен бірінші үш воздушный бар ғой, соның үшіншісінен аламыз, крючокты өткіземіз, жібімізді тартып шығарып. Бір, екі воздушный. Осы жерге екі соединительный тоқимыз. Одан кейін узор бойынша ары қарай. Мына жерге екі соединительный. И мына міне тесікке тоқсаңыздар болады, төртіншісін. Қайтадан екі воздушный кері айналдырып узор бойынша екі соединительныйдан мына жерге екі воздушный мен екі соединительныйдың ортасына екі соединительный. Осы жерден бір воздушка жасап жіпті қиып тастауға болады. Міне биік қыла берсеңіздер болады, 4-5 менде бір ғана жіп алған болатынмын, сол жетпей қалғандықтан міне осыншама қалды, ол тағы бір қатарға жетпейтін еді, сол себептен де осылай қысқа болды менде. Енді қазір ақ травкамен міне өкше жағынан бағана бір петля қалды ғой, осы жерге қай жерінен бастасаңыз да бәрібір осылайынан әр петляға біреуден столбик безін акида тоқып шығам. Айналдырып. Не айналдырып тоқып келдік. Бірінші петляға соединительный жасаймыз да. Бір воздушный қиып тастаймыз. Мынаны жасырып тастаймыз арасына. Енді мына жіптердің бәрін арасына жасырып, енді осы жақтағыны мынандай травкамен сандып шығамыз. Енді міне мына жақ, мына жерінен бастаймын. Жіпті өткіземін деп, бұлда да столбик без накида айналдырып, столбик без накида тоқып шығам. Мына қысқа жіп мына арасында қалып кетеді міне. Айналдырам. Әр петляға біреуден. Мынандай бұрыштарында екеу тоқып жіберіңіздер. Столбик без накида. Бір қатар, екі қатар тоқсаңыздар да өз еркілеріңіз. Осылай айналдырып тоқып шығамыз. Міне, бір қатар тоқып шықтым. Мен үш қатарма, төрт қатарма тоқиым, кішкене биіктеу болсын деген. Емен
Кейін жақта бітіреміз, ғой, мен аяқтап. Бір воздушный аламда кері қарай. Кері қарай әрпетляға біреуден столбик безнакида. Осылайынан өзіңіз қалағанша қатарлар тоқып шыңыздар. Не, үш қатар тоқыдым, столбик безнакида мен әдем боп шықты. На жақта да негізі бір-екі қатар қосып тоқса, наяқап. На жағына қарай күшіне бұл әдем боп шығады негізі. Екіш қатар тоқы жүйер керек екен. Мен аны сөктім. На бізде сол аяқ. Сол аяқты қалай тоқылу керектігін көрсеттім. На бізде жаңағы оң аяқ болған етін. Ана ағын сөк тастадым. На жерден бір қатар алуым керек. Енді полностью наяқтан бастап көрсететін болам қас сіздерге. Не қараңыздар, на жерден біз қиып наны аяқтаған болатынбыз, е? Өкше жағын, на жағын, на жерден қиып тастап. Сол аяқта на жағынан бастадым мен. Не, на жағынан ашылып жабылатын ғой, е? Енді оң аяқта на жақтан бастаймыз. Міне, 1, 2, 3 тастаймыз. Тура міне мына ортадан. На жақта да тура солай жасаған болатынбыз. На жақтан 1, 2, 3 тастап. 3 пен 4-тің арасына тоқыған болатынбыз. Міне, мына жерден бастаймыз. Бір, екі, үш воздушный. Кері қарай айналдырамыз да. Накид ілеміз. Осы жерге міне 2 полустолбик. Ары қарай узор бойынша тоқи береміз. Начып, мына жаққа қарай кетеді. Айналдырып мына жерде. Мына бұрыштарда тура мына жақта қалай қысқарту жасадық. На жерде де бұрыштарында тура солай қысқарту жасаймыз. Қазір бұрышына келген кезде көрсететін болам. Мына бұрышқа келдік. Осы бұрышта мына жерге біреу полустолбик. Енді келесі мына жақтағы бұрыш міне. Осы жерге біреу полустолбик. Ары қарай узор бойынша тоқи бересіздер. Әр неге петляға екеуден полустолбик. На жақ бұрышында тура солайынан. Тұршы қысқарту жасап кетеміз қаз. На жерден біреу аламыз. Бұрышына келген кезде өз белгілі болады. И мына жерде міне біреу. Ары қарай узор бойынша. Мына жерге міне. Мына жерге келдік, тоқыған жерімізге. Енді қайтадан 3 воздушный, 1, 2, 3 кері қарай кетеміз. Накидлейміз міне. Тура бірінші тапочкан қалай тоқыдық, бұны да солай тоқиымыз. 4 қатар тоқып шығамыз осылай. Не жаңа бұрышында қысқарттық қой, міне біреу-біреуден ортасына тоқ кетпестер, екеу біреу боп саналады. Екеуін тастап, келесіге. Мына жағына қарай келдім. Мына 3 воздушный мен 2 полустолбиктің ортасына 2 полустолбик тоқим. Қайтадан 3 воздушный, қайтадан кері қарай жүреміз. Міне, 1-2 қатар, қазір 3 қатар тоқимыз. Осылайынан өздігімізбен 4 қатар. Егер биіктетем десеңіздер, жіптеріңіз жетіп атса, онда өз еркілеріңіз қанша қатар тоқсаңыздар да. Менкі осы 4 қатармен аяқтайым.
Не соңғы төртінші қатар тоқыдым. Бір воздушный алып, чипті қиып тастаймыз. Ондай артық шығыптерін бәрін кесіп. Енді мына жерге ондай несін тоқитын боламыз. Мына жап тұратын жері. Мына жерде міне 1, 2, 3, 4 деп тоқыдық. Мына жаққа да тура солай тоқиғыз. Мына жерден бастаймын. Бағанасында мына жерден бастағам. 1, 2, накетлемін, осы жерге 2 полустолбик тоқиым. 1, одан кейін мына жерге тоқиым. Екеу. Үшеу. Ең жерге, ең соңғысы. Үшінші воздушный петляның жоғарғы жағына. Екеу. Қайтадан екі воздушный. Жұмысты кері айналдырамыз да. Накетіліп, міне. Узор бойынша тоқып кетеміз. Полустолбикпен. Ең соңғысы на екі воздушный мен екі полустолбиктің ортасына. Бір воздушный, чипті қиямыз. Енді мына чиптерді жасырып, одан кейін мынандай үш қатармен осылай көрсеттім ғой. Осылай тоқып шығамыз. Травкаларыңыз болмай жатса, онда басқа түсті велюрмен, немесе сәл мынаны биіктеу қылып, өзінің түсімен де тоқиып салуға болады. Міне осымен бүгінгі етікше сабағымыз аяқталды. Менің видеоларымнан лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.